Қазақстанда бүгіннен бастап жаңа президент Қасым-Жомарт Тоқаев ант беріп жауапты қызметіне кірісіп кетті. Билікті табыстау рәсімінде Тоқаев елбасына алғыс айтып, оны саясаттағы ұстазым деп атады. Әлем назары ауған жиын туралы Душан Маратұлының бейнематериалында. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың ант беру рәсімі басталады. Бүгінгі күн тарихта қалары анық. Қасым-Жомарт Тоқаев тәуелсіз Қазақстанның екінші президент атанды. Мұнда Сенаттың экс-төрағасы қолын конституцияға қойып, қоспалата депутаттары мен үкімет мүшелері және шетелдік дипломаттар мен тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың алдында қазақ халқына адал қызмет етуге ант берді. Азаматтардың құқықтары мен бостандықтарына кепілдік беруге Қазақстан Республикасы президентінің өзіме жүктілген мәртебелі міндетін адал атқаруға салтанатты түрде ант етемін. Қасым-Жомарт Кемелұлы жауапты қызметті сайлау өтіп, жаңа президент сайланғанша атқаратын болады. Сондықтан орталық сайлау комиссиясының төрағасы жиын барысында Тоқаевқа президент куәлігі мен алтын қыран орденін табыстады. Бұдан соң сөз сөйлеген Қасым-Жомарт Кемелұлы дәл жиын үстінде президент ретінде алғашқы тапсырмаларын берді. Әрі Нұрсұлтан Назарбаевқа ең жоғарғы награда халық қаһарманы орденін табыстады. Елбасының ерен еңбегін ерекше бағалаған Тоқаев, Назарбаевты халықтың қамқоршы әкесі болып қала беретінін айтты. Елбасы кеңес одағының күйреген қалдықтары ғана қалған аса күрделі геосаяси жағдайда жаңа мемлекеттің іргесін қалады және оның көшін бастады. Көптеген теріс болжамдарға қарамастан мемлекетті барша әлем мойындаған табыстарға жеткізді. Дүние жүзі картасында қарқынды даму, демократия, келісім мен бейбіт өмірдің шынайы символына айналған мемлекет пайда болды. Ал Қазақстанды 30 жылдай басқарған тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев жаңа президентке сәттілік тілеп, елдің дамуы жолында бар күш-жігерін салып еңбек ететініне сенім білдірген. Кеше елбасы республикалық телеарналар арқылы халыққа үндеу жасап, өзінің өкілеттігін тоқтататынын айтқан еді. Сондықтан конституция бойынша оның өкілеттігі парламент сенатының төрағасына өтіп отыр. Душан Маратұлы, Бағлан Игіліков, Саят Тастанов, КТК.